Құрметті көрермен, бізге телефон арқылы редакциямызға да тікелей эфирге де байланысқа шығуға болатынын тағы бір естеріңізге саламын. Дәл қазір арнамызға қоңырау шалып тұрған көрерменіміз бар екен. Режиссерларымыздың хабарлауынша Жаңаөзен қаласынан Қайырбек Құрбаниязов деген азамат желіде. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Мен Жаңаөзен қаласынан Құрбаниязов Қайырбек боламын. Қандай мәселемен хабарласып тұрсыз, айта беріңіз. Өзбекстан Республикасы Маңғыстау облысына көшіп келдім. Қазір Маңғыстау облысында жасап жатырмын. Екінші топтағы мүгедекпін. Астанада сен салдыруға кеңес берді олар. Енді бұны кетейін деп құжаттардың бәрін рәсімдеп болған кезінде мені сен витнадитмен жүрсің. Мына сенің азаматтығың жоқ деп менің құжаттарым тоқтап тұрсады. 22 июньде мен Астанада болуым керек еді. Осы бойынша мына құзырлы органдардың маған жәрдем болар ма екен деп. Түсінуімше, хабарласқан көрерменнің жүрегі ауырады. Астанада емделейін десе Қазақстан Республикасының азаматтығы жоқ. Олай болса, осы жаңалықтың соңына дейін біз Жаңаөзен қалалық бірінші емханасымен байланысып, бір хабарын беруге тырысамыз. Хабарласқаныңызға рахмет. Жаңалықтың соңына дейін қараңыз. Жаңалық бастала салысымен тікелей эфирге Жаңаөзен қаласынан Қайырбек Құрбаниязов есімді азамат хабарласқан болатын. Ол үкімет көрсететін тегін медициналық қызметке қол жеткізе алмай отырғанын айтқан. Оның себебін анықтау үшін Жаңаөзен қаласының номер 1 емханасына хабарластық. Қазір мекеменің бас дәрігерінің орынбасары Ғайни Тұрсынова бізбен байланыста. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Азаматтығы жоқ, алайда ықтияр хаты бар азаматтарға медициналық көмек тегін көрсетіле ме? Осы мәселе жайлы не айтып бересіз? Бұл мәселе жөнінде айтатын болсақ, азаматтығы жоқ адамдарға, егер оралман статусы берілмеген жағдайда, бұл адамдар бізге шетел азаматы деп есептеледі. Сондықтан бұл біздің кодекс, еліміздің кодексі бойынша бұл азаматтар жоспарлы түрдегі емді ақылы түрде алады. Сонда біздің көрерменге қандай кеңес бересіз? Бұл азамат, бұл науқаспен біздер хабарласып, өзімізге шақырамыз, барлық құжаттарын көтеріп қараймыз. Егер оралман статусы болмаған жағдайда, оралман статусын алуға көмектесеміз. Және де одан кейінде емдеу мекемелерінде ем қабылдауға өзіміздің көмегіміз тигізетін боламыз. Түсінікті, рахмет. Көрермен сауалына жауап берген Жаңаөзен қаласының номері 1 емханасының бас дәрігерінің орынбасары болатын. Біздің тілшілер бұл мәселенің қалай шешілетінін бақылайтын болады.